Маңғыстау ауданының 90 жылдығының аясында Шетпе ауылында ауқымды шара өтті. Мұнда ауданға қарасты ауылдардың күні өткізілді. Ең жақын ауылдан бастап шалғай елді мекендерден келген көрермен көптеген қызыққа куә болды. Мереке барысында қол өнершілердің бұйымдарынан көрме ұйымдастырылып, гала-концерт берілді. Көзің жауын алатын ұлттық нақыштағы бұйымдар қатысушылардың қызығушылығын оятты. Бесіктің түр-түрі, әшекей бұйымдары, атабзелдері толығымен ауыл шеберлерінің алтын қолынан шыққан. Көрмені тамашалаушылар тіпті сатып алып та жатты. Сондай ауыл өнерпаздарының қатысуымен гала-концерт өткізіліп, дәстүрлі ән мен эстрадалық шығармалар орындалды. Шараға ауданның түкпір-түкпірінен келген өнерпаздар белсене қатысты. Әсіресе алғашқы аудан орталығы Жыңғылды тұрғындары дес берер емес. Негізгі Жыңғылды ауылы осы ауданымыздың ең алғашқы аудан орталығы болған. Ауданымызға 90 жыл болса, мына Жыңғылды ауылына да аудан орталығы болғанына 90 жыл болыпты. Міне сол мерекеге ауылымыз өзіміздің өнер шашуымызбен, өнерпаздарымызбен, көрмелерімізбен және әртүрлі кәсіпкерлеріміздің жәрмеңкесімен келіп қатысып адым. Халыққа мерекелік көңіл күй сыйлайды. Мына алдағы қазан айының басында болатын ауданымыздың 90 жылдық тойының алдындағы тойдың бастамасы. Маңғыстау ауданының 90 жылдығы қазан айында тойланады. Әзірге әр ауылда осындай ірілі ұсақ шаралар өтуде. Апта сайын аудан тұрғындары қызықты байқаулар мен тартысты бәсекелерге куә болмақ. Жалпы ауданның мерейтойы шеңберінде жаңа спорт кешендері тұрғызылып, жолдар төселуде. Айсар Айтман, Берікбол Төлекбай, Каспий Ақпарат.